Біздегі бағалар басқа Европадағы 1000 шақырым бағалармен бірдей, кей жерде тіпті арзан да. Қайта Европа елдерінде бәсеке бұдан да көп. Сондықтан бағалар сонымен салыстырған, әрине, мен түсінемін басқа жақтарында жаңағыдай бағалардың басқа жағында, бірақ бұлардың шығындары бірдей ғой әлемдік барша компаниямен, 60-70% шығындары. Сондықтан бағаларын деген ара қашықпен есептесеңіздер, Еуропа елдерінде тіпті бәсекелестік көп болса да, біздегі бағалары немесе тең, немесе тіпті арзанды болып табылады. Немене, Флай Арыстан? Жоқ, мынаны қараңыздаршы. Мен енді Флай Арыстанды да, оны да бірнеше рет атап өттім ғой. Флай Арыстанның осы уақытқа дейін билеттері жаңағыдай салыстырғанда, басқамен салыстырғанда арзандау. Мысалы, жоқ, тыңдап алсаңыздар сіздер енді, сұрақ жауап беруге мүмкіндік бермей отыр. Немене жоқ? Дайте.